Арыс қаласында қауіп сейіліп, шақар шырты бүгін өз үйлеріне барып жайғаса бастады. Дүйсенбідегі дүмбіден соң 4 күн бойына Шымкент қаласы мен Түркістан облысына қарасты бірнеше аудандардағы қоныстану орталықтарын паналаған шырт өз баспаналарына келді. Арыстықтарды туған жеріне жеткізіп салу үшін жергілікті билік жолаушы тасымалдайтын 135 автобус жалдаған. Жол қауіпсіздігі мыңға жуық тәртіп сақшысы қамтамасыз етті. Бүгінгі таңда коммуналдық қызметтер, қаланы жарық және сумен жабдықтау жүйелері іске қосылды. Сондай-ақ Арыс теміржол бекетінен барлық бағытқа пойыз қатынай бастады. Ветеринарлық қызмет жануарлардың өлексесін іздеп, оны жою және залалсыздандыру жұмыстарын жүргізуде. Бекітілген қызметкерлер Арыстағы әрбір үйдің иелерін өрт ертіп жүріп, қазіргі жағдайын фото, видео фиксация жасауда. Бұл ертеңгі күні шығындарды есептеуге көмек береді. Үйлерге жайғасу барысында полиция қызметкерлері мен дәрігерлер төтенше жағдай департаменті мамандары қызмет көрсетуде. Иесіз қалған үйлерде ұрлық қарлық фактілері орын алған болса, дереу 400 полицей көмегіне жүгінуге бола. Шаһарда 400-дей тергеуші маман жұмыс істеп жатыр. Бәрі басылсын, натурмандар үйлеріне барсын, жағдайларын көрсін. Әр көшеде 171 көше бар екен. 171 көшеде біз екі полицей қызметкерлер тұр. Ондай жағдай болса, онда арыз жазыңыздар, тергеушілер үйлеріңізге барады да қарайды.